Өңірлік кәсіпкерлер палатасы жанынан іскер әйелдер кеңесі құрылды. Жаңадан жасақталған ұйым құрамына әр сала тізгінін ұстаған 25 нәзік жанды кіріп отыр. Олардың басты мақсаты бизнес саласында жүрген азаматшаларға көмек көрсету. Толырақ тілшіміз Мағжан Ахмадина тарқатсын. Дөңгелек үстел барысына қатысушылар бүгін айтылу оқиғаның куәгер атанды. Өңірлік кәсіпкерлер палатасы жанынан іскер әйелдер кеңес құрылды. Жаңадан жасақталған ұйым бизнес саласында жүрген әр нәзік жанға қолдау көрсетпек. Бүгін оның алғашқы отырысы өтіп, төрайымы тағайындалды. Жиналғандар бірауыздан Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банк акционерлік қоғамы Солтүстік Қазақстан облыстық филиалының директоры Райхан Абдрахманованың кандидатурасын қолдады. Созданием совета под крышей региональной. Бұл ұйым кәсіпкерлер жұмысына қарқын қосады деген ойдамын. Өйткені біз олардың жұмысында туындаған құқықтық экономикалық мәселелерде қолдау көрсетпекпіз. Кеңес құрамына түрлі сала мамандары енген, сондықтан жұмысымыз табысты болатындығына сенімдімін. Жалпы бірлесе іс тындырса шаруамыз алға басатын болады. Кеңес құрамына әзірге 25 солтүстік қазақстандық нәзік жанды бар. Бүгін олар бір-бірімен танысып, өз істері жайлы баяндауда. Жалпы алда қыруар іс атқарылуы тиіс. Тек барлығы жұдырықтай жұмыла жұмыс істесе болғаны. Для того, чтобы предметно заниматься именно осы әйелдер бизнесін дамытып, оны алға бастыру үшін бұл салада жақсы жұмыстар атқарылуы тиіс. Көбіне біздің нәзік жандылар мемлекеттік бағдарламалар жайлы білмей жатады. Сондықтан оларды әрдайым құлақтандырып отыру керекпіз. Алда әйелдердің ісін дамытып, оларды жаңа деңгейге шығару мақсаты тұр. Жалпы мұндай кеңестер еліміздің барлық аймақтарында құрылды. Мағжан Ахмадина, Жұлдызбек Ерімханов, муниципалдық телеарна.